Ақшаға байланысты жолымыздың ашылуы, ақшаны оңай жеңіл табуымыз, ол сіздің өзіңіздің ер бөлшегіңіз бар ғой. Әр адамда екі бөлшек болады. Ин ян деген секілді ер әйел бастама болады. Біз анамыздың құрсағында жатқан кезде бізде жыныс болмайды. Бірнеше айдан кейін не әйел, не ер жыныс пайда болады бізде. Бірақ екі жыныста бізде болады екен. Ол дегеніміз екі бастама да бар деген сөз. Сізде сол ер бастама болғандықтан, ер бастама мен конфликт болғандықтан сіздің бойыңызда әйел бастамаңыз жаймен-жаймен тұншыға бастайды. Есей кесінше не болады? Сіз ашыламайсыз да, сіз өзіңізді еркін сезіне алмайсыз. Өзіңізді әйел ретінде болуға рұқсат бере алмайсыз толығымен. И сәйкесінше әйел бола алмағаннан кейін мына әлемнен берілетін нығметтер бар ғой, олардың барлығын кері жібере береді. Керек емес маған, мен өзім жасай аламын, өзім бола аламын деген секілді да. Бұл ішкі себептер болуы мүмкін.